Петропавлда жол көлік апатына ұшырап, 10 күн бойы ес-түссіз жатқан екі қыздың біреуі бүгін ауруханада қайтыс болды. 25 жастағы Ксения Овсянникова 11 күн бойы арнай аппаратпен демалып жатқан еді. Жарақаты ауыр болған ол есін жимастан бақилық болды. Петропавлдағы ударник ойын-сауық орталығының жанында жолды кесіп бара жатқан екі бойжеткенді жүйткіген көлік соғып кеткен еді. Лексус көлігі оларды 200 метрге дейін сүйреп әкеткен. Ауыр бас ми жарақаттарын алған Ксения Овсянникованың жүрегі тоқтап қалды. Астанадағы нейрохирургия дәрігерлері де қызды аман алып қала алмаған. Қымбат көліктің астында қалып қайтыс болған Ксенияның артында 2,5 жасар баласы қалды. Ал ресейге қашып кеткен күдікті Ильяс Тараухинді полиция әлі таба алмай жатыр. Было оказано все необходимая помощь. Біз қыздың өмірін алып қалу үшін қолдан келгеннің бәрін жасадық. Жағдайын Астананың нейрохирургия институтының мамандары да қадағалады. Өкінішке орай Ксения алған ауыр жарақаттар өмірін әкетті.